Бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Джинс матадан жұқа бас киім тігу әдісі, лентадан әдемі гүл жасау тәсілі, ағзаны ерте қартайтатын және жасартатын тағам түрлері. Құрметті көрермен, уәде еткенімізде қалдық джинс маталарды іске асыруды жалғастырамыз. Бүгін кішкентай қыздарға бас киім, яғни жұқа панама тігу тәсілін үйренеміз. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін біз өзіміз кішкентай қыз ұлдарға арналған панамка тігеміз. Панамка тігу үшін мынандай лекала өлшемдерімен дайындадық және мата дайындадық. Матамыз джинсовый. Таза мақта мақтадан жасалынған мата. Өйткені жазды күні балалардың басынан күн өтпес үшін осындай панамкалар кигізген дұрыс деп ойлаймын. Енді біздің лекалаларымыз, олар арнайы өлшемдермен ғана жасалынады. Қиын емес жасау. Мысалы, мынау біздің үстіңгі жағының полясы. Биіктігін аламыз 11 сантиметр болады. Және көлемі 30 сантиметр, екі жаққа 15-15 сантиметрден аламыз төменгі жағы. Мінекей, төменгі жағы. Ал үстіңгі жағы 1 сантиметр, содан жоғары көтереміз. Ол 15 сантиметр болса, мында 14 сантиметрден аламыз. Екке қабаттаған кезде, мысалы біз қабаттаған кезде, шетіне қарата 1,5 сантиметр, 1 сантиметр қиғаштау кесеміз. Сол үшін үстіңгі жағы кішірек болады, астыңғы жағы үлкендеу болады. Дәл сонда екінші полямызды дайындаймыз. Ол біріншісіне қарағанда 1 сантиметр кішілеу болады. 1 сантиметр кіші болады. Және енді үстіңгі бөлігін дайындаймыз. Үстіңгі бөлігін дайындау үшін екі бөлшек болады. Мынау шеңберіміздің көлденеңінен диаметрі 8 сантиметр болады, ал биіктігі 7,5 сантиметр. Осы көлемде шеңбер сызып аламыз. Шеңбер сызып аламыз. Енді үстіңгі полясы, үстіңгі жан жағындағы, оның қазір біз 5 сантиметр көлемінде ғана алып отырмыз, бірақ оны үлкейтсеңіздер болады өздеріңіздің қалауларыңызға байланысты. 5 сантиметр, 7, 10 әрғалай бола береді. Тек қана ішіндегі мына шеңбердің көлемі астындағы шеңберімізбен бірдей түсу керек. Мінекей, осымен бірдей ғып кесіп асаңыздар болады. Енді осындай міне мынау шетіндегі бөлшек, бұндай бөлшектен біз төртеу кесіп аламыз. Екі-екіден асты және үсті болады. Мына шеңберден екеу кесіп аламыз. Және мынау шетіндегісінен матаның қалыңдығына байланысты. Егер матамыз қалың болса, бір-бірден кесіп алсақ болады. Егер матамыз жұқалау болса, екі-екі бөлшектен кесіп алуға болады. Ең бірінші шеңберімізді саламыз. Қазір біздің матамыз екі қабатталып тұр, сондықтан екі-екі бөліктен сразу кесіп аламыз. Шеңберімізді сызып алдық. Мында бір және екі бөлшек бар. Мынау шеткісін кесіп аламыз. Міне біреуісі, тағы біреуісін кесеміз. Төменгі бөлшектерін кесіп аламыз. Ішкі бөлігін басқа матадан алсаңыздар да болады. Екі түрлі мата пайдалануға болады, әдемірек түседі. Мінекей, бәріміз шеңберімізді сызып алдық, дайындадық. Енді әрбір бөлшектерін кесіп аламыз. Сонда біздің бүткіл панамкамыз 4-5 бөліктен ғана тұрады. Екі қабаттап, екі бөліктен аламыз. Мен 1 сантиметр тігіске артық беріп отырмын. Сіздерде осылай 1 сантиметр артық ала беріңіздер. Мінекей өзіміздің панамкамызға арналған бүткіл детальдарын, бөлшектерін кесіп алдық. Мынау бізге кішкене сәндеу үшін ғана керек. Енді тіге берсек болады. Панамкамыздың екі бөлігі бар алдындағы кішкене үлкендеу. Және кішкентай. Бірінші, мына екі бөлігін қосып алайық. Бір-біріне қосып тігіп алайық. Енді бетімен бет қаратып, тағы да бір-біріне жабыстырып тігеміз. Бір-біріне тігілді. Енді
Бұны ақырындап терс қаратып аударып аламыз. Аударып аламыз. Аударамыз да шетінен тағы да бір отделочкамен тігіп шығамыз. Шетін тігіп болдық, енді үстіңгі бетін, басқа кетін жағын тігеміз. Бір-біріне қосып аламыз, бағанағы кескенімізді бір-біріне қосып аламыз. Төбесі дайын болып қалды. Біз шеңберді қайталап сыртқы тігістермен тағы бір рет тігіп шығамыз. Жақсылап жатқызу үшін. Дәл осындай ғып, тағы да біреусін тігіп аламыз. Ол ішінен айналатын астар болады, ішінен көмкеретін астар болады. Мінекі біз астарын тігіп алдық. Астарын дайындаған кезде шетінен кішкене орын қалдырдық, тесік орын қалдырдық. Кейін ол бізді айландырып, шапқамызды дұрыстап, панамқамызды теріс жағынан таза болу үшін керек болады. Кішкене тесік қалдырдық. Мынау біздің астарымыз, астарымызды қоя тұрамыз. Енді шеңберімізге төбе жағын қосамыз. Мінекі мына шеңбер, мынау тігісімен тігісін келтіреміз. Тігісімен тігісін келтіріп, өздеріңізге ыңғайлы болу үшін енемен қадабасаңыздар болады. Дәл солай екінші жағындағы тігісін де келтіріп аламыз. Келтіреміз де айландырып тігіп шығамыз. Мінекі төбесіне жанын қосып тігіп алдық. Тігіп алдық. Енді бұны ішін астарлап шығамыз. Міне, оң беті, мынаның оң беті бетіне қарау керек. Бетіне қараймыз. Қаратамыз. Тағы да енемен қадап белгілеп аламыз. Міне, екінші жағын о жағында қадап аламыз енемен. Қадап шығамыз да айландырып астарын тігіп аламыз. Астарын тіктік, енді бағана қалдырған тесігімізден панамкамызды айландырып сыртқа шығарамыз. Мінекей панамкамыз дайын, іші астарланған жабық, ішіндегі тесігін кейін қолмен тігіп жіберсеңіздер болады. Панамкамызға осылай енді кішкене әдемілеп әрберу үшін тесма, лента, тағы да бір өздеріңізге ұнайтын әдемі заттарды қолдансаңыздар болады. Міне, бас киім дайын. Сәнді, әдемі және бастысы өте оңай. Сіздің де қолыңыздан келетініне сенімдіміз. Ауру астан дейді дана халқымыз. Расымен де, адам ағзасына зиян тигізіп, дертке шалдықтыратын тағам түрлері көп. Соның ішінде ағзаны тез қартайтатын бірнеше тағамдар тізімін назарларыңызға ұсынбақпыз. Қартаю процесіне әсер ететін тағамдар қатарына біз тез дайындалатын тағам өнімдер, яғни күнделікті фастфуд өнімдерін жатқызамыз. Қақталған, тұздалған ет өнімдерін, кондитерлік тәтті өнімдер, сонымен қатар газдалған сусындар, алкогольді сусындарды атап айтсақ болады. Осылардың ішінде тоқтала кетсек, газдалған сусындар, олардың құрамында хош-естендіргіш, яғни ароматизаторлар дейді, және де бояқ штаттар көп болады. Калориялар ағзаға тез түсіп, организмге майға ауысып, кейіннен олар қант диабеті және семіздікке алып келеді. Келесі бұл қант, бұл түрлі жаң кондитерлік тәтті өнімдерде кездескендіктен, олар организмде зат алмасу процесіне кері әсерін береді. Тұздың организмде артық мөлшері бұл ағзаның сусындандыруына келеді. Және де бір қатар бүйрек ауруларына әкеп соқтыруы мүмкін, жоғарғы қан қысымын тудырады, және де
ағзадағы кальцийдің жоқ шайылуына осы тұздың әсері көп болады. Құрылған тағам өнімдері бұлар жоғарғы температурада өңделген соң организмге ең қажетті зат бұл энзимнің, витаминдердің, минералды заттардың құрамын өзгертіп отырады. Келесі атап өтетін жайт бұл кофе, яғни кофені күнделікті адамдар көп тұтынады. Күнделікті кофені 1-2 шыны қолдануға болады. Негізінен кофе бұл организмді сусыздандырып, терінің жыртылғыштық буындардың босаңсуына әкеп соқтырады. Ең үлкен өзінің кері әсерін тегізетін бұл ішімдік, өйткені ішімдіктің көп мөлшердегі ішімдік бұл организмге үлкен кері әсер етеді, себебі оның құрамы жасушаның генетикалық тұрақтылығына жауап беретін ДНК аумағындағы жаңа теломерлердің қысқаруына әкеп соқтырады. Ал ағзаны жақсартып терімізге пайдалы, құнарлы тағамдар да аз емес, олардың қатарына. Жеңіл үлестірілген тағам түрлері бұл жақсы көңіл-күйдің кепілі болып табылады. Яғни сіз ол үшін бірінші кезекте адам дұрыс тамақтануы қажет. Яғни кейбір азық-түліктер олар организмге жасартатын әсер береді, өйткені олар витаминдер мен минералды заттарға бай болып келеді. Енді олардың қатарын атап өтсек, бірінші кезекте сәбіз. Оның құрамында А витамині бұл коллагеннің синтезін ынталандырады. Яғни терінің, шаштың, тырнақтың, сонымен қатар тістің жағдайын жақсартып отырады. Бадам бұл Е витаминіне бай болып келеді. Көбінесе оның тазаланбаған түрін көп қолдану қажет. Өйткені ол бұл дәннің құрамында керекті өсімдік майы, фосфолиптер және де қаныққан май қышқылдарының құрамы көп болады. Саумалдық терінің созылғыштық, иілгіштік құрамын жақсартады. Саумалдықта көбінесе С витамині көптеп кездеседі. Яғни атап айтсақ, аскорбин қышқылына айтсақ болады. Бұлар С витамині тері, сүйек, тіндерінің қалыпты жағдайда ұстап отырады. Қара шоколад бұл мидың жұмысын жақсартады. Көк шидек бұл жүрек қан тамырларын жұмысын жақсартады. Балықтың майлы сорттарына келетін болсақ, бұлар ақ серке, майлы шабақ, сонымен қатар скумбрия, және де арқан балық, сардина, бұлар омега 3 дейтін жаңағы көп қаныққан май қышқылдарына бай болып келеді. Бұлар өте пайдалы ағзаға. Сұлы тағамдар қатарында геркулес, қауыс, бұлар В витаминіне бай болып келеді. Күнделікті тұтынатын сүт тағамдар, бұлар микро және макроэлементтеріне бай болады. Қызанақ, бұл күн сәулесінен қорғайды теріні. Асқабақ дәндері цинкқа бай болады, сондықтан олардың құрамында жаңағы триптофан және көп қаныққан май қышқылдары көп болған соң асқабақтың дәндерін көп тұтынған жөн. Енді керекті мөлшерде. Ірімшік, сары май, айран, жүзім. Жүзімді айтсақ, бұлардың жаңағы қызыл түрі жасартатын әсер береді, өйткені оның құрамында ең қуатты антиоксидант жаңағы ресвератрол бар. Ол жаңа бұлшықеттердің қалыпты жағдайда ұстап тұрады және коллагеннің пайда болуын ынталандырып, терінің құрамын жақсартып отырады. Салауатты өмір салтының маңызды бөлігі дұрыс тамақтану. Пайдалы тағам денсаулықтың, көтері көңіл-күйдің кепілі. Денсаулық аманат. Аманатымызды сақтай білейік. Бүгінде қыздар арасында қолдан жасалған бұйымдар сәнде, ал бұйымды әрлеудің түрі көп. Бүгін соның бірі лентадан әсемгүл жасауды үйренеміз. Гүліміз дайын болды.
Ал енді мынадай қарапайым бұйымға осы гүл арқылы әр берсек болады. Қарапайым бұйым бір сәтте жаңарып шыға келді. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз тәмам. Сіздерге пайдалы болып деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.